Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер. Біліп жүр арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің хабарымыз Қазақстан қарулы күштеріндегі ұшқышсыз ұшу аппараттары жөнінде болмақ. Ендеше кеттік. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қарулы күштері ұшқышсыз ұшу жүйелерін енгізу және дамыту бойынша белсенді жұмыс жүргізуде. Ұшқышсыз ұшу аппараттарының пайда болуы әскерлер мен қару-жарақты қолдануды нақты төңкеріс жасады. Бүгінде олар қарулы қақтығыстарда да іс-шаралардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін де кеңінен қолданылады. Ұшқышсыз авиациялық жүйелер оған тек ұшу аппаратының өзі ғана емес, сонымен қатар барлық инфрақұрылыммен қамтамасыз ету құралдары, көліктік іске қосу құрылғысы, байланыс құралдары, жер үсті басқару пункті, диспетчерлік пункттер, ретрансляциялық тораптар, қайта зарядтау станциялары, тасымалдау, іске қосу, қону құралдары және тағы басқалары кіреді. Әуе шарларын алғашқы ұшқышсыз ұшатын аппараттар десе де болады. Бұл шарларды австриялықтар 1849 жылы 22 тамызда Венециядағы итальяндық позицияларға қарсы қолданды. Бұл әуе шарларын бомбалармен толтырып, италиялықтардың төбесінен тастамақ болды. Әрине, бұл әуе шарлары желде қалқып жүретін, олар басқарылмайтын еді. Бірақ бұл шарлар электромагнитке негізделген бомба лақтырғыштармен жабдықталған болатын. Дрондар тарихындағы келесі кезең тікелей әуе кемелеріне қатысты емес. Бірақ ол біз қазір жақсы білетін көліктерге үлкен серпін берді. 1889 жылы өнертапқыш физик және инженер Никола Тесла әлемдегі алғашқы радио басқарылатын қайықты көрсетті. Бұл технологияның дамуы радио арқылы басқарылатын торпедаларды жасауға мүмкіндік берді. Содан кейін әуеде басқарылатын кемелер дами бастады. 1897 жылы британдық Эрнест Уилсон дирижабльді сымсыз басқаруға арналған жүйені патенттеді. Дегенмен оның іске асырылғандығы туралы ақпарат жоқ. Тек 13 жылдан кейін 1910 жылы ақш әскери инженері Чарльз Кеттерин сағат механизмімен жабдықталған ұшақ жасауды ұсынды. Белгіленген уақытта ол қанаттарын тастап, жауға құлап түсуі керек еді. Бұл идея жүзеге асырылды, бірақ нәтиже болмады. Сондықтан ол іс жүзінде ұрыс қимылдарына қатыстырылмады. Алайда бұл әртүрлі елдердің өнертапқыштарын осы бағытта дамуды жалғастыруға итермеледі. Және 1916 жылы ұшатын бомба немесе әуе торпедасы деп аталатын автоматты Хевиц-Перри ұшағы әуеге көтерілді. Бұл заманауи қанатты зымырандардың алғашқы нұсқасы еді. Әуедегі кеме гироскопиялық жүйенің көмегімен басқарылды. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін американдықтар бірнеше кәдімгі ұшақтарды ұшқышсыз ұшақтарға айналдырды. Осы нақтылаудың жетістігі арқасында 1933 жылы британдықтар Fairey AAAF барлау ұшағы негізінде өздерінің Fairey QN көп реттік басқарылатын нысанын іске қосты. Екінші дүниежүзілік соғыс радиолық басқарылатын қарудың дамуына айтарлықтай әсер етті. Осы кезеңде тек жоспарлаушы бомбалар ғана емес, сонымен қатар Фау-1 қанатты зымыраны және Фау-2 баллистикалық зымыраны жасалды. Қырғи қабақ соғыс ұшқышсыз ұшу аппараттарының технологиясының дамуына жаңа серпін берді. 1960 жылдары видеоматериалдарды жазуға, жер бедерінің жағдайы туралы ақпарат жинауға және тағы басқаларын жасауға
алыс қашықтыққа барлаушы дрондар белсенді түрде жіберіле бастады. Мұндай шпиондық дрондар кейінірек бейбіт мақсатта қолданыла бастады. Қарудың бұл түрі Қазақстан армиясында белсенді түрде енгізілуде. Қарулы күштердің құрлық әскерлері 10 шақырым квадрат аумақты бақылауға арналған тактикалық Skylark ұшқышсыз ұшу аппараттарымен жабдықталған. Олар базадан 40 шақырым қашықтықта әрекет ете алады. Бірнеше жүз метр биіктіктен жердегі жеке адамдарды көруге және суретті оператордың мониторына жіберуге қабілетті. Бұл Skylark ұшағын израильдік Silver Arrow компаниясы жасаған. Бұл компания израильдік Elbit Systems компаниясының еншілес фирмасы болып саналады. Ұшу салмағы 7,5 килограмм, қанаты 3 метр, максималды жүктеме 1,1 килограмм. Ұшу биіктігі 5000 метр, тиімді пайдалану қашықтығы 20-40 шақырым, ауада болу уақыты 180 минут. Приводы электрлі, 100 метрден астам биіктікке көтерілгенде жерде естілмейді. 2 оператор қызмет етеді. Әлемнің 20-дан астам еліне жеткізілуде. Әскери әуе күштері Wing Long барлау соққы кешенімен қаруланған. Ол әуе барлау тапсырмаларын ғана емес, басқарылатын зымырандар мен бомбалар мен жоғары дәлдіктегі соққыларда жасай алады. Wing Long қытайлық барлау және соққы беретін ұшқышсыз ұшу аппараты. Автономность 20 сағат. Ұшу қашықтығы 4000 шақырым. Ұзындығы 9,5 метр. Биіктігі 2,177 метр. Қанаттарының ұзындығы 14 метр. Салмағы 1100 килограмм. Жүк көтергіштегі 1000 килограмм. Максималды жылдамдығы 280 шақырым сағатына. Ұшу биіктігі 5000 метр. Әуе жер зымырандары мен соққы бере алады. Сондай-ақ жақында отандық өнім Қазақстандық шағала дроны далалық сынақтардан сәтті өтті. Жаңа барлау аппараты ұлттық қорғаныс университетінде жасалды. Прототип шетелдік аналогтардан кем түспейді. Тіпті белгілі артықшылықтарға ие. Оның ұшу ауқымы 30 шақырымға дейін жетеді. Ол ауада 2,5 сағатқа дейін бола алады. Хабарланғандай, модель тетіктерінің көпшілігі отандық өндіріс болып табылады. Сынақтар кезінде әскерилер құрылғының төмен температурада өзін қалай ұстайтындығын анықтауда. Дронның сериялық өндірісін ескере отырып, әскерилерге қызмет көрсету және оқыту бағдарламалары әзірленгенін атап өткен жөн. Прототип аппараттық бағдарламалық байланыс арнасымен, өзінің криптографиялық хаттамасымен және қауіпсіз байланыс арналарымен жабдықталған. Эксперименттік модельдің далалық сынақтары кезінде әскери ғалымдар төмен температураға төзімді қуат көзінің соңғы үлгісін сынап көрді. Қайта зарядталатын бірегей аккумулятор ұлттық қорғаныс университеті мамандарының ең соңғы жаңалықтарының бірі. Ғылыми жұмыстың нәтижелері патенттелген және тәжірибелік әскери сынақтар аяқталғаннан кейін барлық әзірлемелер Қазақстанның қорғаныс өнеркәсіп кешеніне беріледі. Ұшқышсыз ұшу аппараттары арнайы инфрақұрылымды қажет етпейді. Сонымен бірге олар жауынгерлік тиімділікті едәуір арттырады және басқарылатын ұшақтарға жүктемені азайтады. Олар мақсатты белгілеу, артиллериялық атысты реттеу, соққы ұшақтарын жердегі нысандарға бағыттау, пайдалану, ерекше маңызды объектілерді және олардың элементтерін жою үшін қолданылады. Қадірменді көрермендер, осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды және осы арнаға жазылуларыңызды сұраймыз. Аман сау болыңыздар.